Елордалықтар жылына шамамен 500 мың тонна көмір жағады екен. Осы жылту маусымына бас шаһарға отынның қанша көлемі әкелінді? Алдағы уақытта тапшылық бола ма? Ал баға қалай құбылады? Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Қатымыр аяздың ауылы алыс емес. Ұзын сонар кезек, көмірге талас. Отынның осы түрін қолданатын әрбір азамат үшін таныс картина. Өйткені сапалы көмір тапшылығы қай кезде болмасын өзектілігін жоғалтпаған. Осыған байланысты алдын ала қамдан жатқандар қатары қалың ба? Әлде бұл шаруаны сәл кейінге шегере тұру керек пе? Баға саясаты қандай? 8 кәсіпорынмен барлығымен біз арнайы меморандумға қол қойдық. Яғни меморандумға сәйкес биылғы жылы көмірге деген барлық бағалар бекітілді. Мысалға, халық арасында ең көп таралған Шұбаркүл көмірінің деңгейі бізде 12 мың тоннасына 12 мың теңге құрайды. Жалпы Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігі жыл сайын кезектерді болдырмау мақсатында суық түскен кезде халықты көмірді ерте сатып алуға шақырады. Елордада қаражыра көмірінің тоннасы 13-14 мың теңге болса, Богатырь сұрыпы 9500 теңге. Жалпы баға саясатына бірқатар фактор әсер ететіні белгілі. Бірінші кезекте көмірдің жану ұзақтығына байланысты. Бүгінде Елордаға қарауытының сан сұрыпын жеткізетін 8 негізгі компания бар. Компания өкілдері көмірді 12 сауда орнында саудалайды. Қазірдің өзінде тұтынушылар аз емес. Әр аптада Елордаға шамамен 10 мың тонна көмір жеткізіледі. Күн суытқан сайын сұраныс арта береді, дейді әкімдіктегілер. Көп адамдар жетін жерде, ойын сауық орталықтарында, радио арқылы бұл үгіт-насихат жұмысты көмірді ерте сатып алуға шақырту бойынша үгіт-насихатты ерте бастаған болатынбыз. Көмір бағасын 109 нөміріне хабарласып білуге болады. Айта кетейік, жыл сайын елордалықтар 500 мың тоннаға жуық көмір жағады екен. Кешегі жаздың өзінде бас шаһарға 100 мың тонна қара отын тасымалданған. Өткен жылғы кезеңмен салыстырсақ, бұл көрсеткіштің 2 есе өскендігі байқалады. Мейірлан Алтынбек, Жандос Битабаров, Хабар 24.